Атамды аяп ауылға бардым. Енемнің қан қысымы мазалап ауылға бара алмайды. Күйеуім қалада жұмыс істейді. Ара-тұра ауылға әкесіне көмектесуге барып тұратын. Ал қара шаңырақ жалғыз қалған. Қойы өрісте, сиыр сауылмаған, сүті жиі ашып текке кетіп жатыр екен. 3 баламды әжесіне қалдырып, атама көмекке келдім. Ішімнен аз күнге ғана, көмекші табылғанша деп өзімді жұбаттым. Бірақ ол аз күннің артында қаншама тағдыр күтіп тұрғанын білмеппін. Таңнан тұрып атама шай құйып беремін. Ол кісі де жылы сөзін аямайды. Бір күні қолымнан ұстап, рахмет саған жаным. Мені ойлап көңіліңді қалдырмай жүрсің деді. Мен оны әдеттегідей алғыс қой деп ойладым. Бірақ көз қарасы бір түрлі, жылы, бірақ тереңірек, ішім дір ете қалды. Келесі күні тағы да сондай болды. Қолымды ұстап, көзіме тіке қарап, бұл ауылда бізден басқа ешкім жоқ. Мен еркекпін, сен әйелсің. Бір-біріміздің жанымызды түсінбесек несіне жүрміз деді батылдана. Сол сәттен бастап жүрегімнің түбінде бір тыйым салынған сезім оянды. Қарсылық білдіргім келді, бірақ оның даусындағы билік, көзіндегі от мені әлсіретті. Шекара солай бұзылды. Алғашқы рет жүрегім қатты соқты. Ұялу, қорқыныш, әлсіздік бәрі араласып өзімді түсінбей қалдым. Бірақ содан кейін күн сайын ол маған бұрынғыдай емес қарады. Әр қимылы, әр демі мені бір құмарлықтың құрсауына тартып әкетті. Мен өзімді ақтап алғым келді. Бұл уақытша, бұл құпияны ешкім білмейді, бірақ іштей білемін, бәрі бір күні ашылады. Алғашында бәрін алғыс шығар деп ойладым. Бірақ уақыт өте келе атамның әр қимылы, әр сөзі өзгере бастады. Көзіне қарасам әлде бір ыстық от жанып тұратын. Бірде ол мені екі омырауымнан ұстап қана қоймай, санымнан қысып алды. Жүрегім тас төбеме шыққандай болды. Ата, қойыңшы, ұят емес пе деп тартыншақтадым. Ол жай ғана күліп қойды. Бұл ауылда бізден басқа ешкім жоқ. Сен де, мен де. Кімге не демексің? Ешкімге дәлелдей алмайсың. Қорықпа, бәрі өзіміздің арамызда қалады, деді. Өз жұмысыңды жасап жүре бер. Оның үні жұмсақ та, бірақ әмірлі естілді. Бір сәтке өзімді тұтқын сияқты сезіндім. Қарсыласқанмен әлсіз едім. Іштей жоқ десем де денем дірілдеп қарсы тұруға шамам жетпей қалды. Сол түннен кейін мен өмірім өзгерді. Күндіз бәрі қалыпты, сиыр сауамын, қора тазалаймын, ас әзірлеймін. Бірақ кеш түскенде ол қайтадан сол көз қарасымен қарайды, жақындайды. Ал менің жаным қақ бөлініп кеткендей. Бір жартым қашып құтылғысы келеді, ал екінші жартым әлсіз, тыйым салынған құмарлыққа еріп барады. Ол мені өзіне үйрентіп алды. Әр қараған сайын денем қалтырайды. Ұятым мен ар-ожданым қарсы шығады, бірақ жүрегім басқа бір әлемге кіріп кеткендей еді. Мен білген жоқпын. Бір күні осының бәрі әшкере болатынын. Күндер сырғып өте берді. Ішімде ұят пен құмарлық, қорқыныш пен әлсіздік бір-бірімен араласып жатты. Бір күні күтпеген жерден күйеуім ауылға келді. Менің ішім біртүрлі мазасыз еді. Өйткені дәл сол күні де атам тағдыр жақындап қолымнан ұстап, иіскеп, ыстық сөздер сыбырлап жүрген. Сол сәтті күйеуім көріп қалды. Бұл не масқара деп айқай салды ол. Дүнием төңкерілгендей болды. Сен менің әкемді азғырғансың, сенің арсыздығыңа жол болсын деп дүрсе қоя берді. Жүрегім қарсы айырылды. Қанша айқайласам да, қанша шындығымды айтсам да ол сенбеді. Жоқ, тыңдашы, бұл менің кінәм емес, мені деп жылап тұрдым, бірақ сөзімнің бәрін жел ұшырып әкетті. Оның құшағында, оның құлағында тек өз ойы ғана жетіп тұрды. Сол сәтте түсінгенім атамның айтқаны рас екен. Ешкім сенбейді, ешкім дәлелдей алмайды. Күйеуімнің көзіне қарай алмай қалдым. Ол болса мені емес, әкесін қорғап бақты. Мен амалсыз 3 баламды ертіп төркініме қайттым. Артымнан талай сөз ілесті. Әкесін азғырған келін, қарабет әйел. Жүрегім қанжыласа да амалым жоқ еді. Күйеуім мені ақтап емес, әкесін аман қалып қалудың жолын іздеді. Ақыры ойға қонымсыз адамға барды. Күйеуім мен емес, әкесін қорғап қалуды ойлады. Әкемді түрмеге жапқызбаймын деді. Сөйтіп амалсыз жынды деген анықтама жасатып, оны жындыханаға жатқызды. Мен ол жерге бір рет бардым. Қол-аяғы кісенделгенде әлсіз, көздері жасаурап қалған атамды көрдім. Көзіме тура қарады да, сен ғана мені түсінесің, сенсіз ешкім жоқ деп сыбырлады. Жүрегім шым ете қалды. Ол адамды жек көріп те тұрмын, аяп та тұрмын. Қайсысы басым екен өзім ажырата алмадым.
Жындыханада оңай емес екен. Бір кездері елдің сыйлы қариясы болған адамды тәрбиешілер бала сияқты күзетіп жүрді. Бірде ашуланып айқайлап, бірде көз жасын көлдетіп отырады. Өз-өзінен күліп, кейде маған қарап жаным деп сыбырлағандай болады. Қорқатынмын. Айлар өтті. Ол расымен жүйкесі сыр беріп дертке шалдықты. Күн санап әлсіреді. Соңғы рет барғанымда жүзі қуарып, даусы әрең естілетіндей еді. Мені кешір, бәрін, деді де көзін жұмды. Жындыхананың суық қабырғасында, жалғыздықтың ортасында көз жұмды ол. Бәлкім, бұл жазасы шығар. Оның қазасы мені де күйеуімді де құтқарған жоқ. Керісінше